Биыл ел үміті республикалық жобасы аясында мың бала білім байқауына облыс бойынша 9000 жарым оқушы қатысты. Солардың 51-і жеңімпаз атанды. Енді үздік деп танылған шәкірттер өз таңдауы бойынша еліміздің жетекші оқу орындарында білім алатын болды. Альбина Максименко Байтерек ауданына қарасты Новенький ауылынан. Өткен жылдан бері Оралдағы IT-лицейде білім алып жүр. Республикалық олимпиадада қатарының алды болған ол 2020 жылдан бері осы оқу ордасында білім алуда. Олимпиаде мын бала. Байқау екі кезең бойынша іріктелді. Екінші кезең балалардың абстрактылық ойлау қабілеті бойынша сыналды. Бұл сынақ көп балаларға қиын соқты, өйткені мұғалімдердің өздері көмектесуге дайын болмай шықты. Ғаламторда да ақпарат өте аз екен. Оқуға зерек Альбинаның келешектегі жоспарлары да көп. 13 жастағы ол болашағын журналистика саласына арнағанды қалайды. Санып жетекшісінің айтуынша, көп оқып, тоқығанды жаны сүйеді. Жалпы IT-лицейге 7-ші сыныпқа конкурс ретінде қабылданады. Ал Альбина және тағы да бір оқушым Сембай Даниял, екеуі мың бала олимпиадасының жеңімпаздары болғандықтан біздің мектепте оқуға мүмкіндік алды. Жалпы Альбина сабақта алғыр, өте білімді оқушы, қатарының алды, өте ақылды, тиянақты, ұқыпты. Үнемі тұрсады, білуге көбірек, жұмыстанады, жалпы ергезек оқушы. Мың бала білім сайысы ауыл балаларының әлім білімге құштарлығын арттырып, ой көрісін кеңейтуге зор мүмкіндік. Бұл олимпиада өткен жылы бастау алған. Ал биылғы сайысқа облыс бойынша 9500 шәкірт баптармен бақтарын сынға салды. Білім сайысының екінші кезеңіне 200 ауылдық шәкірттер қатысуға жолдама алыпты. Қазіргі таңда осы 29 жеңімпаз атанған 6-шы сынып оқушыларының үшеуі Алматы қаласындағы республикалық физика-математика мектебіне орналасты. 22 оқушымыз өзіміздің өңірдегі дарынды балаларға арналған мамандарлыға мектептерге орналасты. Бір оқушымыз Маңғыстау қаласындағы түрлі пәндер бойынша тереңдетіп оқытатын дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектепке тіркелді. Және екі оқушымыз өз білімдерін бұрынғы алып жатырған мектебінде жалғастыратын болып қалды өз өтініштері бойынша. Атап өтер болсақ, мың бала білім байқауының жеңімпаздары еліміздің жетекші оқу ордаларының грантына ие болады. Лұқпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Айдос Қайсымов, Ақжайық телеарнасы.